dominate the land and space. Using the full range of our Ладно, слушайте, пацаны. Только поймите меня правильно. Assalamualaikum, armısızlar Alaşeli. Бүкіл TMD елдері төңірегінде Ресей саяси алаңына назар салып жүретін жандардың дерлігі Борис Абрамович Березовский деген көпесті таниды. Березовскийдің тасы өрге домалаған бір кездері Кремльдің өкіл әкесі деп аталған. Оны әр күн сағат 8-де үйінің алдында оқ өтпейтін Мерседес жұмысына жеткізу үшін күтіп тұратын. Мерседесінің артында оққа қарға толған бірнеше джип көлігі еріп жүретін. Жүрісі мемлекеттің ең маңызды саяси тұлғаларынан қалыспайды. Алайда бұның барлығы оның көмескідегі қаржылық шонжарлардың өкіліне айналғаннан кейінгі әңгіме. Березовский 2013 жылы 23 наурызда Англиядағы Беркстегі үйінде тілсім жағдайда өледі. Қорғаушысы оның мүрдесін 18 сағаттан кейін жуыну бөлмесінен табады. Бөлме есігі ішінен ілінген. Есігін бұзып кірген қорғаушысы Березовскийдің жерде құлап, мойнына түскен із барын оң қолының қасында сүлгінің жатқанын көреді. Үйдің ішінде ешқандай біреумен алыса кеткендей белгі байқалмайды. Бір қарағанда өзін өзі өлтірген іспетті. Алайда сүлгі оның мойнында емес, оң жағында жерде табылған. 3 тал қабырғасы сынған. Ол оның өлімінде бір сыр жатқанын аңғартқандай. 2000 жылы Путин билікке келгелі Березовский және оның төңірегіндегі адамдар қуғын сүргінге ұшырай бастайды. 2001 жылы Березовский Англияны паналаған болатын. Ресей үшін ол қудалаудағы қылмыскер. Сыртша оның өліміне Ресей билігінің себепші екендігіне бірден күмәндана бастады. 2006 жылы оның жақын досы бұрынғы КГБ полковнигі агент Александр Литвиненко Лондондағы бір кафеде шай ішкен соң радиоактивті элемент полоний 210-мен уланған болатын. Өлер алдында өзінің улануына Ресей билігінің қатысы бар деп айыптаған. Литвиненконың әйелі Березовскийдің өлімі өз күйеуінің өлімімен еш фарқы жоқ деген еді. Бұл жағдай ақпаратты шулата бастағанда Путиннің кеңесшісі Қандықолға Англия агенттері көбірек ұқсайды. Өйткені Березовский батыстың көптеген сұйқастары мен Путинге қарсы жоба жоспарларын жақсы біледі. Олар Березовскийдің бұл құпиялықтарды сақтай алмауынан алаңдайды. Сол үшін жағдай осылай болған деп астарлады. Березовскийдің өлімі шынымен де сыр. Егерде біз оны Путиннің көзіне қадалған теріскен үшін жасалған шағын операция десек, логикаға сыйып тұр. Алайда Путиннің кеңесшісінің ашалап айтпай меңзеп отырған Англия агенті мен Березовский білетін батыстың ел алдына шығуға болмайтын Путинға қарсы көптеген сыры нені меңземек? Олар айтқан батыс әлемі сонда кімдер? Путин мен олар арасында қандай тартыс бар? Және Березовский бұл ортада қандай рөл атқарады? Березовский Москвада еврей отбасында дүниеге келген. 73 жылы жоғары оқу орнын бітірген Березовский математиканы зерттеумен айналысатын маман еді. 72 жылы ақш президенті Никсон мен Кеңес одағының бас хатшысы Брежнев екі ел ара қатынасының қырғи-қабақ текетірестен шығып, бейбітшілікке қарай бет алғаны жайында хабарлаған кездері болатын. Осы орайда көмескідегі шонжарлардың барлаушысы Срос КСРО-ға кірген еді. Срос қайырымдылық қорының атымен КСРО-ның оқу-ағарту саласы мен ғылым мәдениет саласына, тіпті әскери өндіріс салаларына дейін әртүрлі жолдармен және қаржылық қолдау арқылы демеуін көрсетіп, өз ықпалдарын жүргізе бастаған. Сырт көзге қарағанда бұл бір екі елдің бейбітшілікке бет алу барысында өзара көмек көрсету үшін жасалған қалыпты достық барыс-келіске қатысты іс-шаралар сияқты көрінеді. Іс жүзінде көмескідегі шонжарлардың Ресейде өздеріне уәкілдік ете алатын ықпалды тұлғаларды іздестіріп, КСРО ішіне өз ықпалдарын кеңейту басқышында еді. Міне осы уақытта талаптарына сай болған Березовский Сростың көзіне түскен. Березовскийдің Сросқа ең ұнаған жері оның математикалық білімі мен саудагерлігі емес, оның қоғамдық қарым-қатынас шеңберіндегі шеберлігі еді. 1985 жылға дейінгі аралықта ол тағы ғылыми маман бейнесінде КГБ-да жұмыс істеген. Сол жылдары КСРО-ның экономикасы ауыр өнеркәсіп пен әскери өндіріске, бар күштерін салумен және бүкіл мемлекеттік өндірісті өкіметтің монополиялаған жоспарлы экономикасының әсерінен халықтың өндіріс белсенділігі төмендеп, экономикалық тепе-теңдік бұзылып, КСРО экономикасы қалтырап әрең тұрған еді. Осы орайда қолдан бермеген шонжарлар өз ықпалдарымен халықарадағы мұнай бағасын құлдыратып,
КСРОның сыртқы валюта қоры да азайып кеткен. Дәл осындай жағдай астында 85 жылы КСРО басшылығына тарихтағы ең жас бас хатшы Горбачев келеді. Бірқатар реформалар жасарып, сол кездегі КСРОға беріліп жатқан дәрі сияқты көрінгенімен, ал шынайы астары КСРОны боршылап, құлдырату алдындағы тәсілдері еді. Горбачев мемлекет қорғанысы мен әскери өндіріс саласының, тіпті ішкі қорғаныс салалары мен барлау саласының қаржысын азайтып, КСРО одағы құрамындағы елдерге бұрынғыдай аспа-төк қаржылық көмектен қысқартты. Бұл КСРОның ішінен сыртына қарай орталық күшінің әлсірей бастауына ықпал етті. 85 жылы 17 мамырда спирттік ішімдікке тыйым салынды. Алкогольдік ішімдік ішу сол кездегі КСРО халқының қанына сіңіп кеткен әдет еді. 20 ғасырдың 70 жылдарында жүргізілген санақ бойынша әлемнің басқа елдеріндегі спирттің қолданылуы адам басына 5,5 литр болса, Ресейде ол көрсеткіш адам басына 18 литрден асатын. Мемлекет бойынша спиртке қатысты барлық ішімдік түрлерінің сатылуы шектелді. Бірақ ол кездегі КСРО халқы спирт болмаса өмір сүре алмайтын. Емханалар мен дәріханалардың алдында спирт пен спирттік құрамындағы сұйықтықты сатып алу үшін адамдар ұзын-сонар 1-2 километр ұзындықтағы қатарға тұрды. Бұл ел ішіндегі орайшылдарға алғашқы байлықтарын топтауға мүмкіндік әкелді. Арақ аткезшілігі ел ішінде өрши түсті. Одан тыс мемлекет спиртке байланысты өнімдерден табатын 700 миллион рубльдық бажы салығынан айырылды. Горбачевтың реформаларының алдын алатын зиянды салдарлары байымдалмай бірінен соң бірі ортаға қойылып жатты. Халықтың жалпы кірісі 1986-88 жылдар арасында реформадан бұрынғы кезеңге жетпей қалды. Реформаның сәтсіз жасалуы кәсіпорындарды жекешелендіруге жақсы орай әкелді. Осы кезеңнен бастап көмескідегі күштің өкілдері сіңісу барысынан егіндігін жинау алдындағы науқан барысына қарай алғашқы дайындығын жасай бастады. Сырт көзге қарағанда Горбачев саясатынан сауда орайын тапқандай болған Березовский спирт саудасынан тыс Батыс Германиядан автокөлік әкеліп сатқан заңсыз байлығын заңдастыруға кірісті. Көп ұзамай-ақ автокөлік сату орталығын ашып, оны бүкіл мемлекетке аясын кеңейтті. Сонда сол кездегі жағдай осындай байдың пайда болуына орай тудырды ма жоқ әлде, Березовскийдің шынайы бейнесін жасыру үшін сол жағдайды жасаған чонжарлар осындай көпесті сүйемелдеп шығарды ма? Мейлі қандай болмасын, алғашқы байлығын жинап үлгерген Березовский Горбачевтың мемлекеттік кәсіпорынды жекешелендіруін күтіп жатады. 88 жылы маусым айында Горбачев 19 кезекте мемлекет жиналысында түбегейлі экономикалық реформалар жасау үшін мемлекеттік өндіріс ошақтарын жекешелендіру жайындағы пікірін ортаға қойды. Зат бағасының көтерілуі, инфляцияның өршуі, жұмыссыздықтың белең алуы экономиканың құлдырауына әкеліп соқты. 89 жылдың соңына барғанда бұл жағдай ауырласа түсті. 90 жылы Горбачев пен Ельциннің біріккен 500 күндік жоспары деп аталған Шаталин бағдарламасы іске қосылды. Бұл бағдарлама мемлекет қармағындағы кәсіпорындарды 1990 жылы қарашаның 1-нен бастап 92 жылдың 14 наурызына дейін 4 кезеңге бөліп КСРОны жоспарлы экономикадан нарықтық экономика қарай алмастыру, мемлекеттің бүкіл экономиканы монополиялауын тоқтатып, жекенің қолына өткізіп, базарды жекелік нарықтағы еркін базарға айналдыру еді. 91 жылы ел экономикасы 15%-ға құлдырап кетті. Халықтың тұрмысы нашарлап, инфляция өршіген. Зат бағасы 2 есеге көтерілсе де ұзын сонар қатарға тұрып азық-түлік сатып ала алмай, халық қаймығы үйіне бос қайтатын. Қараңғы базарда тіпті заттың бағасы 9 есеге көтерілді. Олар Горбачев пен Ельциннің реформалық саясаты арқылы халықтың жағдайымен санаспай, ел ішінде әдейі аштық пен үрейді таратып, зат тапшылығын қолдан жасады. Горбачевтың заманы КСРОны ішінен сыртына қарай ыдыратып, инфляцияны өршітіп, мемлекеттің 80% халқын кедейлестірді. Горбачевтың спектаклі аяқталып, орнын Ельцин басты. Бастапқыда бұл КСРОда болған 819 деп аталған КГБ-ның бұрынғы басшылары қолынан сәтсіз жасалған саяси төңкерістің әсеріне ұшырайды. Бірақ бұл төңкеріс Ельциннің саяси ықпалын одан ары орнықтыра түсіп, КСРОның тарқауын тездетеді. Кеңес одағы тарап, Горбачевтың орнын басқан Ельцин, Горбачевтың алдағы жүргізген жекешелендіру саясатын жалғастырады. 92 жылы қаңтардың 2-сінде Ельцин мемлекеттік кәсіп орындардың жекешеленуіне қатысты жарғыны жариялайды. Ең алдымен зат бағасына қойылған шектеулерді алып тастады. Сәуір айына барғанда заттың бағасы 65 есеге көтерілді. Шикізаттың бағасының көтерілуімен кәсіп орындардың өндіріс шығымы артып,
кәсіпорындар өндірісін азайтып, өнеркәсіп өнімдер бағасы 14 есеге көтерілді. 92 жылы шығарылған ақша сомасы алдыңғы жылдың 20 есесіне жетті. Инфляция 2500%-ға көтерілді. 96 жылға барғанда зат бағасы 6000 есеге көтерілді. Кәсіпорындарды жекешелендіру үшін мемлекет қарамағына тиесілі әр кәсіпорынның 35% активтерін халыққа тегін таратуды ұйғарды. Сол кездегі Ресейдің мемлекеттік активінің жалпы құны мөлшермен 430 миллион рубль болатын. Билік құны 10 мың рубльді 25 долларға тең мемлекеттік кәсіпорынның акциясын құрайтын құнды қағазды 150 миллион халқының қолына тегін берді. Мемлекеттік кәсіпорынды акционерлік кәсіпорынға айналдырып, халық мемлекеттік кәсіпорынның акционері болды. Қарамаққа халық пайда көргендей болғанымен, астары бұл саясат перде артындағы көпестердің Ресейге сұққан суық қанжары болмақ. Осылай істегенде ғана Ресейдің мемлекеттік кәсіпорынның активтері екінші қол базарда сауда-саттыққа айналымға түсетін акция қорына айналып, мемлекет капиталының ұрлануына жол ашылады. Осы акция қорының басым бір жерге кім жинаса, сол Ресейдің экономикасын қолына ұстай алатын негізгі акционерге айналады. Осыдан кейін-ақ бір майдан Ресейдің капиталына болған тонаушылық басталады. Мемлекет қорғанысына қатысты кәсіпорындардан басқа кәсіпорындардың барлығы жекешеленіп, жеке кәсіп иесі мен көпестер пайда болды. Заттың бағасының өсуі және инфляцияның салдарынан халық қолындағы қағазды тұрмыстық бұйым мен долларға айырбастап алуға асықты. Бұл көп мөлшердегі активтердің бір жолда базарға ағылуына себеп болды. Қағаз өзіндік құнын жоғалтып, көпестердің арзан бағада сатып алуына мүмкіндік жаратты. Бұдан тыс көмескідегі шонжарлар халықаралық базарда Ресейге экспорт етілетін азық-түлік пен тұрмыстық бұйымдардың бағасын көтергені себепті. Қараңғы базарда рубльдің бағасы 1 доллар 6000 рубльге тең болды. Осындай үрдістен кейін көп ұзамай құнды қағаз құнын жоғалтып тиынға жарамай қалды. Ең соңында бір ғұмыр араққа бір активті алмастырып алатын жағдайға жетті. Жекешелендіру барысында кәсіпорынға тегін ие болған бұрынғы завод бастықтары кәсіпорынның өндірісіне көңіл бөлмей, кәсіпорынды сатып тез пайдаға кенелуге асықты. 94 жылы шілдеден басталған жекешелендіру 96 жылға барғанда негізінен аяқталды. Мемлекеттік кәсіпорын оп-оңай көпестердің қолына тегін өтіп кетті. Березовский бастаған сыртқы шонжардың өкілдері 93 жылдың соңына барғанда Ресейдің ең үлкен автокөлік өндірісінің акционеріне және Ресей біріккен банкесінің басқарма төрағасына айналып шыға келді. Екінші реткі жекешелендіруде Березовский мен сыбайластары 15 миллион доллармен құны 10 миллиардты құрайтын Ресейдің ең үлкен мұнай өндірісі кәсіпорындарының бірі Сибирия мұнай зауытының 51% акциясына ие болды. Міне осылай әлемнің шонжарлары өкілдері арқылы Ресейдің байлығын зымияндықпен өздеріне қаратты. Уақыт 95 жыл. 96 жыл Ресейдің сайлам жылы болатын. Осындай ел ішіндегі коррупциядан кейін Елисиннің халық алдындағы қолдауы 3%-ға түсіп қалған еді. Дауыс экономикалық форумы кезінде Срос, Березовский мен олардың сыбайластарына Елисиннің жалғасты билікте қалуын қамтамасыз ете алмасаңдар, барлығын түрмеге отырасыңдар деп ескертті. Березовский мен оның сыбайластары дереу 96 жылдан бұрын Ресей ішіндегі мемлекеттік телеарналар мен Мәскеу тәуелсіз телерадио корпорациясын Елисиннің демеуімен өздеріне сатып алып, Елисиннің 3% төмендіктегі халық қолдауын көтеріп, сол кездегі 56% халық қолдауындағы Зюгановты жеңіп шығып, Ресей президенттік билігін сақтап қалды. Елисиннің артында Березовскийдің ақпараттық қолдауы болмағанда, ол Зюгановты жеңіп шыға алмайтын еді. 96 жылы шілдеге жеткенде Елисиннің президенттік билігін сақтап қалуымен көмескідегі шонжарлардың Ресейдегі 7 өкілі Ресейді түбегейлі қолдарына ұстаған еді. Уақыт 99 жылға жетіп, 2000 жылғы сайламға бір жыл қалғанда, жеті қарақшы Ресейдің орынбасар премьер-министрі Примаковты Ресейдің келесі президенттік орнына дайындап жатқан еді. Алайда Примаков президенттік орынға жетпей жатып-ақ, найзасының ұшын бұл жеті қарақшыға қарата бастаған еді. 99 жылы сәуірде Ресей прокуратурасының бас инспекторы Березовскийді тұтқындау бұйрығын шығарған еді. Бұл істен Березовский мен оның сыбайластары жағынан бастықтырылған. Алайда ендігі президенттің кандидаты жаңа мәселеге айналды. Көп ұзамай-ақ олардың көзіне Путин түсті. Бұл кездегі Путиннің аласы ішінде болғанымен сырт бейнесі осы көпестерді қолдайтындай болып көрінген. Путиннің сыртқы образы көпестердің көңілінен шығып, Путин үшін Ресей бірлігі партиясын құрып берді.
Ешқандай өзіндік идеологиясы жоқ партияның бар жұмысы тек Путинді 2000 жылғы сайламда билікке шығару үшін қызмет жасады. Тіл алатын Путин Примаковтың орнын басып, Ресейдің премьер-министрі болды. 99 жылы 31 желтоқсанға барғанда, Елисин қызметтен аяқ астынан бас тартып, орнын Путинге берді. 2000 жылы маусым айында болатын президенттік сайлам 26 наурызға өзгертіліп, қарсы топтардың дайындығының алдын алып, Березовский бастаған көпестердің телеарналардағы ақпараттық қолдауымен Путин кезектен тыс өткен сайламда Ресейдің президентіне айналды. Бірақ бұл көпестер өздерін Ресейден қуып шығатын адамның Путин екенін ойлаған жоқ. Президенттік сайлам өткеннен кейінгі 3 аптадан соң Путин оларды Кремльге шақырып алып, мен сендердің экономикалық пайдаларыңды қамтамасыз етемін, алайда сендер енді саясатқа араласпайсыңдар деп ескертті. Қарамаққа бұл Путин жағынан берілген жақсы ұсыныс сияқты болып көрінгенімен, Путин сөзінің шынайы астары, сендер осыншама жылдан бері Ресейден ұрлаған қазыналарыңды тыныш қана менің қолыма тапсырасыңдар да менің өкілім айналасыңдар. Болмаса көздеріңе көк шыбын үймелетемін деген еді. Әрине, бір жағынан бұл Путиннің көпестердің артындағы әлемдік чонжырларға соғыс жариялаған еді. Бұл кездегі жеті қарақшының алдында екі жол ғана бар. Бірінші, ұрлаған байлықтарын Путинге тапсырып беріп, тып-тыныш жуасып Путинді темір қазық етіп, соны айналып өмір сүру. Екінші, жалғасты өздерін демеп Ресейінің төріне шығарған қожайындардың тілін алып, Путинге қарсы шабуылға өтіп, 4 жылда өздерінің саяси өкілдерін тәрбиелеп, Путинді тақтан құлатып, орнына өз адамдарын қою. Көпестер өз талғамын жасады. Березовский оңайлықпен Путинге берілгісі келмеді. Ол 2000 жылы тамыз айында Ресейдің әскери сүңгуір кемесінің суға батқан орайынан қолындағы телеарна артықшылығынан пайдаланып, Путинге қарсы ақпараттық шабуылға өтеді. Осы арқылы Путиннің халық қолдауын құлдыратып бас идіру еді. Бірақ көп ұзамай Березовский мен басқа да тіл алмаған көпестердің қылмыстық делолары үстел үстіне шығады. Березовскийдің үстінен қаржылық алаяқтық пен сыбайлас жемқорлыққа қатысты іс қозғалып, Путиннің халық алдындағы абыройы артып, Березовский телеарна арқылы Путинді қалай жамандаса да жеңе алмай, 2001 жылы Англияға қашып барып, саяси панаға өтініш береді. Англияға бас сауғалаған Березовский Ресей ішіндегі ықпалы арқылы Путинге қарсы әрекетін тоқтатпады. Тіпті Литвиненконың Путинді жасырын өлтіру ісіне де қолдаушы болды. Путиннің Ресейдегі билігінің орнығуына байланысты Березовский уәкіл еткен чонжырлардың Ресейге қайта аяқ басуы қиындады. Қанша дегенмен Березовский Ресейде туған жеріне оралғысы келеді. 67 жасына келген Березовский 2013 жылы 23 наурыздағы өлімінен бұрын өзінің жолдары арқылы Путиннен кешірім тілеп Ресейге қайтқысы келетіні жайында хат жолдаған. Әрине, Путиннің кешіріміне ие болу үшін өзінің артында тұрған чонжырлардың кімдер екені жайындағы ақпараттар кепіл болары анық. Бұл ақпараттар егерде Путиннің қолына тисе, қарсыластарына соққы беретін саяси құралға айналады. Шындығын Алла білуші, КСРО құлағаннан кейін Ресей билігінде пайда болған Березовский бастаған топ батыстағы капитал чонжарларының холдинг одағына уәкілдік етеді. Ал Путин бастаған Силовский тобы Ресей ұлтшылдарына уәкілдік етеді. Силовский одағының мүшелерінің дерлігі КСРО кезіндегі КГБ әзіргі ұлттық қауіпсіздік пен барлау саласы секілді қуатты органдардан шыққан топтар. Олардың мақсаты бұл банкерлердің ықпалын айдап шығып, Ресей халқына мүмкін бүкіл ТМД елдеріне өздері би, өздері қожа болу. Мейлі қайсы тобы болсын, халық үшін сипаты өздері құлатқан шарпатша мен артықша бір айырмашылығы жоқ. Ал осы шарпатшаны кімдер, қалай және не үшін құлатты? Онда сіз білмейтін тарих оқулығында айтылмайтын қандай сыр бар? Бұл сұрақтардың жауабын білгіңіз келсе, каналымызға тіркеліп, лайк басып, өз пікірлеріңізді қалдырыңыздар және барлық әлеуметтік желіде бөлісіңіздер. Became the first American president to be welcomed in the Communist People's Republic that threatened to plunge the world into